қапырық ыстықтан кейін бұлт қоюланып, нөсерлетіп, жаңбыр жауады. Жаңбыр басылған соң бұлт сейіліп, көк жиектен батып бара жатқан күн көрінеді. Дәл осы кезде тарап бара жатқан қара бұлт арасынан жерге қарай иілген алып доға тәрізді кемпір қосақ пайда болады. Оның бір-бірімен жарыса астасқан жеті жолағы қызыл, ақшыл, сары, сары, жасыл, ақшыл көк, көк, күлгін жеті түске малынған. Аспан күмбезінде мұндай ғаламат қалай пайда болған? Ал бұған себепші былайша, сары болып көрінгенмен шындығында жеті түстен тұратын жарық сәуле кәдімгі күн жарығы екен. Аспаннан күн сәулесі түскенде біз оны аппақ жарық ретінде көреміз. Енді оның жолына жаңбыр тамшылары кезікті. Ал тамшылар формасы жағынан призма деп аталатын геометриялық фигураға жуықтау болады. Күн сәулесі шыны призмада немесе жаңбыр тамшыларынан өткенде оның алуан түсті сәулесі әр алуан түсті бірнеше сәулеге бөлінеді. Сонда призманың арғы жағындағы қабырғада алуан түсті шұғыла, ал аспанда кемпір қосақ пайда болады. Доғаша келген кемпір қосақтың сыртқы жолағы әдетте қызыл болады, ал оның ішкі жиектеріне қарай басқа түстердің ең соңында көк және күлгін түстердің құбылмалы спектрі көрінеді. Кей кезде жаңбырдан кейін кемпір қосақ пайда болмайды. Неге? Кемпір қосақ жарық сәулелері тамшыларына 42 бұрышпен түскен кезде ғана көрінеді. Бұл жағдайда жарық көзі бақылаушының артқы жағында орналасуы керек. Кемпір қосақ әр түрлі енде және жарықтықта болуы мүмкін. Бұл тікелей жарық сынатын тамшылардың мөлшеріне байланысты. Егер су бөлшектері үлкен болса, жарқыраған доға жарқын және тар болады. Егер тамшылар кішкентай болса, онда кемпір қосақ кем болады, бірақ сарғыш және сары шеттері қозарған болады. Біліп жүреміңге жазыламыз, лайк басамыз.